Түнде жақып көрінгісі, жылдыз өлді деп білем. Қырғыз тілі сөйленгісі, қырғыз өлді деп білем. Белгілі сатирик және лирик ақын қатары танылған марқұм Есенғұл Ибраевтың шығармашылық еңбегін ескеру жұмалығы студенттердің көркем оқуысыменен қоштолды. Қырғыз елі ақыны 1933 жылдың 16 мартында Нарын районының Четнура айылында туылған. Биыл көзі тіреу болғанда 88 жасқа шықмақ. Есенғұл Ибраев ағайымызға арналған жұмалықты жиынтықтау үшін шоғыл отырамыз. Есенғұл Ибраев өз өмірін ата жұртына арнап, ұлттың ұлылығын даңазалап, кемшілігін сындап, ақындық чоң ойларын ортаға салып жүріп өткерген инсан. Омоқты ойларды құшағына батырған ақын жашаусының ең ақырқы жылдарында әл аралық Кувейт университетінің студенттеріне дарс оқып, өзінің кесіптік тәжірибесімен бөлішкен. Ал өте жөнекөлігіменен оқушыларының жүрегінің түпкірінен орын алып, башқаларда жоқ адамдық сапатқа ие болғандығыменен айырмаланып тұрғандығын айтады бірге естешкендер. Есенғұл Ибраевтың шығармашылығына және өмір жолына арналған ескеру жұмалығының салтанатты жиынтықтарын шығарып жатамыз. Біздің ғана университеттің алқағында жұмалықты өткеріп жатамыз. Ал жұмалық 7 күнге толығымен жазылған әрбір іс-шара. Бірінші күні 9 мартта біз салтанатты ашылышын қылғанбыз. Бұл салтанатты ескеру жұмалығының студенттердің арасында поэзия кешесін өткергенбіз. Ал кешенің жобасы жазылып, бекіліп, бірінші, екінші, үшінші орындар ұйғарылған балдарға. Ақын сатиралық Чалқан журналында әдеби қызметкер, бөлім басшы, жауапты хатшы, редактордың орынбасары, башқа редактор болып іштеген. Марқұм Есенғұл Ибраев 1970 жылдан бері жазушылар союзының мүшесі болып, Бішкек шарының Нарын облысының ардақтуу атолу, Ататүрк мәдени борбору менен Ататүрк илим жана тарых боюнча улуу кеңешинин ардақтуу академиги болууга да жетишкен. Бул жерде ошол студенттерге өзүнүн мугалимдик адистигин таштап кетти да. Анан Шоола деген журнал ашты. Анан Шоола деген адаби ийрим жасады да. Анан баягы көрүп ал ыр жазбаган студенттердин баары ыр жазып Ал студенттердің ұрларының барын тең кеш журналдарға өзі қошо жүгіріп барып, шығартып, анан қадимкідей ұшыл университеттегі студенттерменен атабаладай олып қалды да. Мұнда айтқанда бүткіл ақырғы өміріндегі жүрегінің барын ошол студенттерге арнады. Көп қырдуу таланттың зайыбы Қырғыз Республикасының эмгек сіңірген ишмери. Қырғыз теле радиосына эмгегін арнаған Сатқын Абдрахманова үчүн өмүрлүк жолдошун эскерүү бир күн менен бүтүп калбайт. Анын элеси жүрөгүндө, акыл туюмунда түбөлүккө кала берери таларсыз. Есенғұл атындагы журналистика факультетинин студенттерине терең ыраазычылык билдиргим келет. Анткени жыл сайын ал кишинин туулган күнүндө мына ушундай салтанатты өткөрүшөт. Ошол көргөн, билген, уккан ырларын окуган адамдар келип ушу жерде ошо кечеге катышып турушат. Бул өзү чыгармачыл адамдар үчүн чоң бакыт. Түрүүсү болсо дагы, өтүп кеткен адам болсо дагы. Эскерүү жумалыгынын алкагында акынга арнап жазган поэзиялар менен чыгармаларын аткарган студенттердин мыктылары тандалып алынып, алдыңкы орунду ээлегендерге Эсенгул Ибраев атындагы коомдук фонддун атынан стипендиялар жана ардак баракчалар берилди. Улзат Байырбекова, Шаршенбай Акынбеков, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.